Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Омархан Осипа Оразханқызы. Бүгінгі бізде тақырып глюкометрия әдісі. Глюкометрия дегеніміз бұл қан құрамындағы қанттың глюкозаның концентрациясын өлшеуге бағытталған экспресс әдіс болып табылады. Бұл глюкометрия әдісі әсіресе қант диабетін диагностикалауда өте маңызға ие. Яғни бұл 5 секунд көлемінде қандағы глюкоза деңгейін анықтауға мүмкіндік береді. Глюкометрия әдісін орындау үшін глюкометр құрал-жабдықтары қажет. Ең әуелі глюкометрдің өзі керек. Бұның жанында қосатын кнопкасы болады және ручкаға ұқсас саусақтан қан алатын скарификатор және тест полоска салынған кішкене қорапша керек болады. Скарификаторды жаңа ручкаға ұқсас құралға енгіземіз. Бұл құралдың негізгі ерекшелігі бұда 1-ден 5-ке дейін өлшем бірліктері бар. Бұлар теріні тесу қалыңдығын білдіреді. 5 өлшемі бұл ересек кісілерге арналған болады, ал 0,5 немесе 1 өлшемдері бұл балаларға арналған болып табылады. Тест жолақшаның 2 беті болады. Бірінші беті қан тамызатын, ал екінші беті глюкометрге орналастыратын беті болады. Осы бет арқылы глюкометрге орналастырамыз және осы орналастырғаннан кейін глюкометр автоматты түрде қосылады. Және астында қанның тамшысына ұқсас жолақша пайда болады. Осы сәтте біз қолымыздан скарификатор көмегімен тесіп, қан тамшысын тест жолақшасына тамызамыз. Осы сәтте 5 секундқа дейінгі уақытта бізде глюкометрде глюкозаның концентрациясы көрсетіледі. Біздің жағдайда глюкометрдің глюкозаның концентрациясы 5,7 миллимоль на литр. Қалыпты жағдайда 3,3 және 6 миллимоль на литр көлеміне дейінгі аралықта норма есебінде болады. Одан кейін қолымызды өңдеп, глюкометрдің бүйірінде орналасқан кнопкасы арқылы өшіреміз дағыны алгоритмді аяқтаймыз.